Жыл сайын 12 мамыр халықаралық мейірбикелердің күні аталып өтіледі. Аталмыш мереке Қарағанды қаласының медициналық колледжінде де аталып өтілді. Студенттер мен оқытушылар халыққа жұқпалы аурулардың қаупін түсіндіру мақсатында тазалыққа негізделген флешмоб ұйымдастырды. Жыл сайын 12 мамыр күні халықаралық медбикелер күні аталып өтіледі. Қаламыздың медициналық колледжі бұл күнді елеусіз қалдырмады. Ақ халатты абзал жандар соңғы жылдары әлемді әбігерге салған жұқпалы аурулардың алдын алу жолдарын позитивті түрде көрсетті. Инфекционный заболеванияға біз қарсы тосқауыл қойымыз керек біз. Осыған байланысты нау біздің студенттарымыз бар, біздің мұғалімдеріміз бар. Осының бәрі бірігіп студенттерімізге ғана емес, бұны әр қарата нау халыққа тарату керек болып тұр. Зерттеулерге сәйкес ауруханадағы науқастардың 5-тен 15%-ы инфекциялардың әсерінен жатқызылады. Сонымен қатар жоғары қауіпті бөлімшелерде бұл көрсеткіш 40%-ға жетуі мүмкін. Бұның барлығы қолды жақсылап жумағаннан, әрине құлаққа түрпідей тигенімен ақ халаттылар үшін маңызды болып саналады. Біздің қызметтердің маңыздылығы өте зор, өйткені біз адам өміріне араша түсетін мамандықтың бірі. Мергелер ол тек қана адамдарды емдеп, осы еліміздегі адамдарға көмегін тигізеді. Мейірбикелер барлық науқастармен тікелей байланыс құратын, еміне 100% араласатын жандар болып табылады. Адам өмірінің жанашырларының біліктілігі әрдайым жоғары деңгейде болуы керек. Бүгінде колледжінде алға қойған мақсаты осы. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Зайц, 5-арна.